Шахарда жыл сайын жаңа емдеу мекемелері, мектептер мен балабақшалар, өзге де әлеуметтік нысандар бой көтеруде. Шағын және орта бизнесті өркендетуге, халықтың тұрмыс жағдайын арттыруға бағытталған жұмыстар жүйелі жүргізілуде. Қалада атқарылып жатқан өзге де ілкімдістер туралы мәслихаттың кезекті сессиясында қала әкімі айтып берді. Бүгінде шахарда 313 173 тұрғын бар. Бұл облыс халқының 47% құрайды. Есепті кезеңде қала экономикасына салынған инвестиция көлемі 6 миллиардтан асады. Бюджет қаражаты мемлекеттік бағдарламалар аясында салынатын тұрғын үй, білім беру, денсаулық сақтау объектілерінің құрылысына, қаланы абаттандыруға бағытталған. Биыл барлық инвестиция көздері есебінен 872 нысан іске қосылды. Қаланың аграрлық секторында 56 ауыл шаруашылық құрылым бар. Құрылымдардағы негізгі бағыт өсімдік шаруашылығы өнімдерін өндіру. Тұрғындарды маусым аралық уақытта жаңа піскен көкөністермен, бабақша өнімдермен қамтамасыз ету мақсатында 8 шаруа қожалықтарының жылыжай кешені жұмыс жасайды. Жылыжайларда биылғы жылдың қазіргі мәліметіне сәйкес 32,7 мың шаршы метр жерге көкөніс дақылдары отырғызылып, олардан 149 тоннаға жуық өнімдер жиналды. Дайын өнімдер қала базарлары мен дүкендеріне сатылуда. Сондай-ақ Зачаган кенті маңынан қазіргі таңда Орал жылыжай комбинаты жауапкершілігі серіктестігімен 55 мың шаршы метр жерде жылыжай кешенінің құрылысы жүргізілуде. Жобаның жалпы құны 6 миллиард теңгені құрайды. Іске қосылу уақыты 2020 жылдың 1-90 деп жоспарлап отырмыз. Жоспарға сай, биыл Зачаганск кентінде көп пәтерлі 4 тұрғын үй мен қаланың солтүстік шығысында 2 тұрғын үй пайдалануға берілмек. Бұл 797 пәтерді құрайды. Қыркүйек айында кезек бойынша 216 пәтер берілді. Бүгінгі күні қалада 31 мыңнан аса шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Аталмыш салада 76 мыңнан аса адам еңбек етеді. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінен қаңтар маусым айларында 198 қазіргі кезеңге дейін 1 қаңтар қыркүйек айларында 199 миллиард теңге сомасында өнімдер, қызметтер өндіріліп, қызметтер көрсетілді. Және мемлекеттік бюджетке салық көлемі, түскен салық көлемінің көлемі 27 миллиард 492 миллион теңгені құрап отыр. Соның ішінде жергілікті бюджетке түскен салық көлемі 10 миллиард 218 миллион теңгені құрайды. 2019 жылдың осы айларында шағын және орта кәсіпкерлік субъектілеріне 299 жер учаскелері бөлінді. Соның ішінде 62-сі жеке меншікке сатылып отыр. Қала бойынша 28 қалалық, 12 саяжай, 6 қала маңы бағытындағы барлығы 40-тан аса қоғамдық көлік жұмыс жасайды. Ақылды қала жобасы аясында жолаушыларға ыңғайлы болу үшін 28 қалалық маршрутта бас репорт 100% GPS жиынтығы қосылған. Қоғамдық көлікті бақылау үшін инфобас қосымшасын қала бойынша 73 мыңнан аса адам пайдаланады. Бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы бойынша кәсіпкерлердің 558 жобасы мақұлданды. Биылғы жылы 9 жоба мемлекеттік грантқа ие болады. Оларға 20 миллион теңге көлемінде қаржы төленіп отырмыз. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылға алдыға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасының екінші бағыты шеңберінде республикалық бюджеттен биылғы жылы 597 миллион теңге қаржы бөлініп отыр несиелендіруге. Бүгінгі күні 223 миллион теңгенің 19 жобасы қаржыландырылды. Сессия барысында қалалық мәслихат депутаттары маңызды мәселелер бойынша өз ойларын білдірді. Жолдарды жөндеу, бизнеске қолдау көрсету мәселелері талқыланды. Ажар Гүлалиева, Тарас Қажымов, Айдос Қисын, Ақжайық арнасы.